балабақшалардың жекенің қолына өтуіне қарсы шығып жатқан ата-аналар армиясы өсіп келеді. Наразы топқа нөмірі 25-ші Ерке балабақшасының ата-аналары да қосылды. Олар балалары тәрбие алатын бақшаның қазіргі тағдырынан бейхабар, бірақ проблема ортақ деп отыр. Олар қай бақшаны да жекешелендіруге үзілді-кесілді қарсы. Осындай ұстанымдағы топ бүгін таңда облыстық әкімдік алдына жиналды. Үкіметтік болған жақсы. Сол мен садик қалдым ба деген сияқты ғой, басқа бәрі ауыз. Жекеге, бәрі жеке ғой қазір, тек қана садик қалды. Үкіметтік болған жақсы ғой, енді жамал қарайды, тексеріс болады деген сияқты. Жеке болса бәрі, енді бәрі кіріп кете береді ғой жаңағыдай. Қанша баламыз сіздің балабақшада? Менде екі бала бар. Балабақша. Балабақшада бір балам бар. Бәсекелестік ортаға түседі, жағдай түзеледі деп ойламайсыз ба бақшада? Жекенің аты жеке ғой, енді бәріміз де жеке жер істеп келе жатырмыз. Бүкіл мемлекеттік жаңағы садиктерді жеке қолдарға беруге қарсымын. Өйткені өзім кішкентай қызым частный садикке 3-ке толмағанша барған. 20 мың төледік. Ішінде условия жоқ. Кровать жетпегендерге жерге салып төсеп, оның ішіне кіруге де болмады. Өйткені не разрешается, балдар жылайды деп айтқан. Сондықтан біз жағдайымыз болмағасын, жұмысқа бару керек болғасын, баламызды частный садикке бердік. Бірақ соны күтіп, 3,5 жасында садикке барды государственный. Бәріне ризамыз. Адамдардың алаңға топтасқаны сол еді, тәртіп сақшылары жетіп келді екі көлікпен. Әуелгіде бұл адамдар бақша ауласына жиналып пікір білдіргісі келген, алайда ол жерде де ата-аналарды тәртіп сақшылары күтіп алған. Таңертең балабақшаға барғанымызда балабақшаның айналасында милициялар жүр, және акиматтан сотрудниктер жүр. Мектеп садиктің айналасында жиналмаңдар, ата-аналар жиналмасын деген. Неге ата-аналар жиналмайды, неге балабақшаға жиналмаймыз, жиналмасын дегесін біз акиматтың алдына келіп тұрмыз. Шын мәнінде біз балаларымыз үшін барлық ата-ана сол мектеп балабақшаның ауласына жиналғысы келді. Оны ұйымдастырып отқан балабақшаның әкімшілігі меңгерушісі емес, нақты ата-аналар. Соны көрсеткіміз келіп еді, ол жерге жиналу деген болмайды деп жиналтқан жоқ. Неге біз өз мнениемізді, неге өзіміздің пікірімізді біз ұсына алмаймыз, неден біз қорқамыз, неден жалтақтаймыз? Айтуымыз керек қой, қай жерде, қай орында да біздің мүмкіндігіміз бар ғой, біз ешкімге дейтін зиянымыз тиіп жатқан жоқ. Әркім өз құқығы бойынша айтуға міндетті. Шырылдап жүрген негізінен аналар, кей келіншектер бір жағынан ойларын еркін білдіруден де сескенеді. Биліктің шешіміне қарсы шықсақ, өзіміз де қарсылыққа тап боламыз ба деген қорқыныш. Қорқып отқан ата-аналар көріп, қолдасын, олар да осындай пікірлерін айтсын, қорықпасын. Өйткені біз ешқандай бір жаман нәрсе жасап отқан жоқпыз. Өзіміздің балаларымыз үшін, болашағы үшін, сол үшін келіп тұр. Өйткені частный садик, частный школа, частный поликлиника деген ол болмау керек деп ойлаймын. Әкімдіктегілер жаңбырасына жауыраған топты байқаса керек, ғимарат ішіне шақырды. Облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Марал Мұржықбаева түсінік берді. Сенімгерлік басқаруға беру бойынша сіздердің бірталай мәселелер бойынша көтерген өтініштеріңіз бізге келіп түсті. Қазіргі таңда сіздер білесіздер, сенімгерлік басқаруға ол жаңағы құзыреттілігіне байланысты жергілікті атқарушы органдар, яғни сіздердің жағдайларыңызда Ақтөбе қалалық әкімдігі онымен айналысқан. Қазіргі таңда біз барлық құжаттарды алдырып, осы жағдай бойынша разбираться етіп жатырмыз. Барлық құжаттарды көрмей, бірден сіздерге ештеме айта алмаймын. Алдағы болатын сенімгерлік жаңағы басқаруға тапсырылатын мекемелер бойынша қазір жұмыстар тоқтатылады. Полностью разбираться етіп болмай, барлық әрекеттер тоқтатылып, содан кейін барып анық-қанығына барғаннан кейін ғана жалғастыратын болады. Бұл адамдардың бар тілегі балаларына қатысты шешім шығарларда ата-аналардың пікірі алдымен ескерілсе. Әйтпесе неше күннен бері сабылып, билікпен нақты диалог орната алмай жүрген аналардың қауіпті ештеңе жасап отырмағаны анық. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.